Сәлем, достар, сіздермен бірге мистер Марат. Біз қазір Clash of Clans ойнап жатырмыз. Мен Майнкрафт түсіруші едім, енді тағы да басқа ойынды, Clash of Clans, тағы басқа ойындар түсіремін. Бұл жерде мен сендерге атака жасаймын. Мен әзірше нубпын. Мына чёрский база, кішкентай база. Мына жерде мен варварды улучшить етіп жатырмын, 5 сағаттан кейін болады. Мен Дуэльс кланым деген неден кландамын, үшінші орында тұрмын, 529 кубогым бар. Міне, міне менмін. Ал енді біз атака жасаймыз. Біз осы адамдармен атака жасаймыз. Үш мынандай жаратын варвар, садақшы, гигант. Ал кеттік. Бой деген басамын. Подбор. Қазір мына мынарға не, бұған жасамаймын. Ақшасы аз. Оны осыған жасаймын. Бұл да нуб екен. Бұны спокойно жоқ қоямын. Келемін да мынаған біреу, біреу, біреу жіберіп жіберемін. Мынаған атып тастайды. Ол үшін біз мына бомба болуы мүмкін. Жоқ екен бомба. Бір гигант жіберіп жібереміз. Мына жақтан садақшылар жібереміз. Мына жақтан тағы да садақшылар жібереміз. Барлық садақшыны жіберіп жібере саламыз. Енді осы жерден мынаның бәрін жібере саламыз. Қазір осы жерден жібере салайын. Бәрін. Толған варвар. Вот бомба. Мына мына шетін жайлап өлтіріп жатыр. Давай, қырыңдар. 2 минутымыз бар. Қазір өйстіп жайлап өлтіре береді. Ақшамыз толып жатыр. К деген адамға жасап жатыр атаканы. 2 жұлдыз алдық. Әлі аналардың 2 ататын жаулары бар. Біз 100% жеңеміз. Енді 1 минут қалды. Өйстіп жайлап жеңіп ұтамыз. Менің каналыма лайк басып, подписка жасап, комментарий жазыңдар, сұрақтарыңды қойыңдар. Және менің каналыма кіріңдер, нуб болсаңдар. Мен қазір нубпын, әзірше. 100% ала алмайтын сияқтымыз. 89 100% ала алмаймыз біз. Бұл да бола берсін. Зато закончить ете саламыз. Бұл да 2 жұлдыз алып, бұл да нормально. Зато ақша мен эликсирді бәрін алып алдық. Достар, бүгінге осы видео түсіргенім. Лайк басып, подписка жасаңдар, комментарий жазыңдар. Мына адамдарын толтыра салайын. Мына өйстіп толтырамын. 32 адам. Сау болыңдар, достар.